Теріңіздің құрғай бастағанын мына 5 белгі арқылы біліп алыңыз. Алдымен терінің құрғауының салдарын біліп алу керек. Терінің құрғауы көптеген факторлардың әсерінен болуы мүмкін. Ол қандай факторлар? Бұл туралы осы видеода айтамын. Видеоны соңына дейін көріңіз. Сондай-ақ бұл арнада сіздің денсаулығыңызға пайдалы барлық ақпараттар бар. Сондықтан бірден тіркеліп алыңыз. Терінің құрғауы адамның өзіне сезіледі, бірақ бастапқы кездерде адам бірден білмеуі мүмкін. Тері қатты құрғап тырысып немесе жарыла бастағанда ғана теріміздің құрғағанын сеземіз. Алайда алдын алу шараларын жасамасаңыз, әлбетте осындай жағдайға тап боласыз. Қатты құрғап кеткен теріге не істесеңіз де нәтижесі жылдам көзге көрінбейді. Баяу әсер етеді. Соған қарамастан құрғаған терінің жағдайын түзетуге болады. Алдымен терінің құрғауының салдарын біліп алу керек. Терінің құрғауы көптеген факторлардың әсерінен болуы мүмкін. Ауаның ластануы, тамақтану режимінің бұзылуы, теріні тазарту тәсілінің дұрыс болмауы, қай фактордың әсер еткеніне қарамастан, біз теріміздің құрғақтығынан арылуға болатынын жақсы білеміз. Бірақ проблеманы қалай шешу керектігін көпшілігіміз біле бермейміз. Теріге жедел түрде көмек көрсету керектігінің 5 түрлі белгісін ұғып алайық. Ең алдымен сұрғылт түсті тері. Таңертең ұйқыңыздан оянғанда айнаға қарасаңыз, бетіңіздің түсі өңсізденгенін байқайсыз. Егер теріңіздің түсі сұрланып, өң кете бастаса, демек тері құрғау кезінде терінің жаңаруына жауап беретін функция әлсіреген. Бұл оның өлі клеткалардан арылмайтынын білдіреді. Беті теріңіз солғын тартып тұрса, науқас адамға ұқсап қаласыз. Сондықтан сырқат адамға ұқсамау үшін көп мөлшерде косметика пайдалануға тура келеді. Екіншіден, майлы, жылтыр және құрғақтық сезімі. Құрғаған тері өзін қорғау үшін айлаға көшеді. Ол ылғалдандырудың жеткіліксіз екенін сезініп, ылғалды одан сайын көбірек шығындауға алып келетін жағдайларға кедергі жасай отырып, себумді өте көп мөлшерде шығара бастайды. Сондықтан егер теріңіз майлы болып көрінсе, оны сықырлағанға дейін тазартуға және құрғататын құралдарды қолдануға асықпаңыз. Сізге керісінше көбірек ылғалдандыру қажет болуы мүмкін. Барлығы тітіркендіреді. Құрғау кезінде терінің қорғаныс қабатының жұмысы да оңай болмайды. Оған қоршаған орта күн сайын беріп отыратын бактериялар мен ластанулармен күресу қиынға соғады. Сондықтан тері сезімтал бола түседі. Егер бұрын қолданып жүрген косметикалық құралдарыңыз тітіркену тудыра бастаса, бұл ойлануға тұрарлық себеп. Ал төртіншіден, кенеттен пайда болған әжімдер. Егер бір күні айнаға қарап тұрып, күтпеген жерден әжім байқасаңыз, анти-эйдж құралдарын қолдануға асықпаңыз. Өйткені сіздің теріңіз құрғаған болуы мүмкін. Құрғап кеткен жемістің қандай күйде болатынын есіңізге түсіріңіз. Оның серпімділігі жоғалып, бетін қыртыс басады. Дегенмен көңіліңіз түспесін. Сіз жеміс емессіз. Бұл процесті қалпына келтіруге болады. Бесіншіден, терінің тартылуы және қышуы. Кондиционерлер және температураның ауытқуы теріге әсер етеді. Қышу, тартылу, қабыршақ сезімі жиі кездесетін себеп салдарлар. Мұны қалай жоюға болады? Ылғалдандыру қажет. Мұның барлығын қалай барынша тиімді жасауға болады? Терінің құрғауына қарсы бір ғана крем көмектеспейді. Ол үшін сатылап мына 3 тәсілді орындап көріңіз. Бірінші, теріні мұқият тазарту. Құрамында спирті жоқ ылғалдандырғыш компоненттері бар жұмсақ тазалау құралдарын таңдаңыз. Теріні жылы сумен жуыңыз. Ыстық су теріні агрессивті тазалауға қарағанда көбірек қорғататындығын ұмытпаңыз. Екіншіден, нәрлендіруші, ылғалдандырушы маскаларды қолданыңыз. Маскалар қысқа уақыт ішінде теріге ылғалдылық беріп жарқыратуға қабілетті. Бұл нәрлендіретін майлар мен қышқылдардың көмегімен тері кедергісін қалпына келтіру есебінен жүреді. Кедергі дұрыс жұмыс жасаған кезде ылғал ағзадан шығарылмайды. Үшіншіден, гиалурон қышқылын қолданыңыз. Құрамында гиалурон қышқылы кіретін ылғалдандыратын құралдарды таңдаңыз. Теріні нәрлендіруге және ылғалдылығын сақтап қалуға келгенде бұл нөмір 1 көмекші. Ал шынтақ терісінің ерекшелігі неде? Бұл аймақтағы тері дененің өзге бөліктеріндегідей емес.
Біріншіден, мұнда сулы липидті қышқылды қабықшаны құрайтын май бездері мүлдем жоқ десек те болады. Осы себепті үстіңгі терілік қабат эпидермис ылғал сақтаудан мүлдем сақталмаған. Арнайы табиғи қабықшасыз тері түлеп тіпті жарылып та кетеді. Екіншіден, шынтақтағы тері үнемі қозғалыста болады. Қосымша түсетін күшке шыдас беру үшін ол созылып қатая бастайды. Демек, бұл шынтақтың ғана емес, сонымен қатар басқа да дене бөліктері, яғни тізе, тобық терілерінің де маңызды мәселелері болып табылады. Шынтақтағы құрғақ тері аса қауіп тудырмайды, алайда ол жарылып кеткенше жүруге болмайды. Терең қабатталған жарықшаларға бактерия мен вирус түскен жағдайда ауыр дерттерге шалдығуыңыз мүмкін. Ал тері неліктен құрғайды? Әдетте жылдың суық кезеңінде ғимараттың ішіндегі құрғақ ауадан, температураның ауысуы және үнемі киімге қажалудан терінің жағдайы нашарлап кетеді. Алайда шынтақтағы тері жаз мезгілінде де құрғап кетуі мүмкін. Көбіне мына себептерден болады. Жуынуға арналған агрессивті құралдар эпидермисті одан әрі құрғатып жібереді. Мысалы, сілтілі сабын терінің қышқылды қабықшасын бұзады және де эпидермиске балансын қалпына келтіру үшін 2 сағат 6 сағатқа дейін уақыт қажет болады. Шынтақпен үстелге таяну да қосымша қысым түсіреді. Ыңғайсыз және синтетикалық киімде теріні тітіркендіреді. Ыстық душ қабылдау немесе моншаларға жиі түсу де себеп болуы мүмкін. Сондай-ақ бассейндегі хлорлы су шынтақтағы нәзік терінің химиялық заттарға аллергиясы жиі болады. Терінің жаңарып отыру үшін қажетті витаминдер мен микроэлементтердің жетіспеушілігі бұл да бір себеп болады. Мұндай жағдайда теріге қалай көмектесу қажет? Шынтақ терісіне қажетті күтім болмаған жағдайда қатпарланып кетеді. Дерматологтар мынандай кеңес береді. Суда мейлінше аз болып, әсіресе ыстық және хлорланған судан алшақ болыңыз. Сабынның pH терінің pH қышқылдылығына жақынына ауыстырыңыз. 4-тен 6-ға дейін. Мысалы, құрамында сүтті қышқылы бар синтетикалық құралдарды пайдаланған жөн. Ал триклозан, күкірт және бензоил қышқылы бар сабындарды күнделікті қолданыстан қолданбаған абзал. Суға түсіп болғаннан кейін теріні міндетті түрде ылғалдандыру керек. Дәрігерге қай кезде қаралған жөн? Егер күтімге қарамастан шынтақ терісі қабыршақтанса, жарылса, жара пайда болса, елеңдеуге себеп болады. Бұл құрғақтық денсаулықтағы үлкен ақаудың белгісі болуы мүмкін. Олардың кейбірін атап өтейік. Мысалы, гормондық ауытқу, мысалы терінің ылғалдылығын сақтайтын эстроген деңгейінің төмендеуі. Бұл гормонның ауытқуы әдетте климакс, жүктілік және еттеккір кезінде байқалады. Сондай-ақ диабет және эндокриндік жүйенің өзге бұзылыстары. Бұлар да терінің жағдайына әсер етеді және көбінде шынтақ және тізе терісінде байқалады. Анемия. Бұл ауруда темір жетіспеушілігінен гемоглобин түзілісі бұзылады. Сондай-ақ шынтақ экземасы. Осы айтылған белгілердің бірін байқасаңыз, көп созбай дәрігерге көрініңіз. Өз денсаулығыңызға және жақындарыңызға қамқор бола біліңіз. Ал осы видео сізге пайдалы болса, жақындарыңызбен бөлісіп, каналға тіркеле кетіңіз.